Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Менің атым Жол Арымсын. Ал қазақша менің достарым Жолтай айтады. Бірге отырып, шай ішіп, сөйлесейік. Бүгін мен сізге өз өмірімнің тарихы туралы көбірек айтқым келеді. Мен сізге бұрын аурумен физикалық мүгедек болғанымды, бірақ кето диетасынан қалай емдегенімді айтқым келеді. Мен бектерев аурумен 33 жыл бойы ауырдым. Бірақ дәрігерлер оған ем жоқ деген. Ағылшын тілінде бұл ауру ankylosing spondylitis деп аталады. Дәрігерлер тек ауру белгілерін емдеді, алайда ауруды жаза алмады. Олар маған өмірімнің соңына дейін ауыратынымды айтты. Осы ауру артқаның сыздап ауруына және қатты әлсіреуге әкелді. Бектерия ауруы бұл аутоиммундық күрделі ауру. Аурудың қатты күшейген кезінде мен мүгедектер арбасын 2 жыл бойы қолдануға мәжбүр болдым. Себебі жаяу жүре алмадым. Интернетте зерттеу жұмысын жүргізгеннен кейін дәрігер болған ағам маған кетігендік диетаны ұстап көруге ұсынды. Бұдан көмек бола ма, жоқ па екенін тексергіміз келді. Диетадағы алғашқы 3 айда тек ет пен май жедім. Ал жеме-жидек, көкөніс, нан немесе дәнді дақылдарды жемедім. Кетогендік диетаның 3-ші аптасынан кейін менің барлық ауру белгілерім тез кете бастады. Диетаға отырмастан бұрын мен күн сайын рецепт бойынша 7 түрлі дәрі қабылдадым. Енді маған ешқандай дәрі қабылдаудың қажеті жоқ. Мен толықтай жазылғасын, бұл аурудың емі жоқ деген дәрігерлерге қайтып бардым. Олар менің сап-сау келгеніне қатты таңғалды. Дәрігерлер осы диета туралы оқығандарын айтты. Бірақ мен диетаның нәтиже беретіндігіне бектерия ауруынан толықтай жазылып шығуға мүмкін екендігіне дәлел болдым. Мен Алладан тез сауығымды тіледім. Осы ниетім қабыл болып, Алланың қалауымен мен осы диетті арқылы жазылдым. Ауруымды емдегеннен кейін мен тамақ пен аурудың байланысы туралы зерттеу жүргізе бастадым. Аутоиммундық созылмалы ауруға шалдыққан адамдардың 10-20%-ның ауру себебі олардың дұрыс тамақтанбауына байланысты. Әрине, бұл барлық аурудың себебі емес. Бірақ көптеген аурудың қоздырғышы ішекте бактериялардың 100-ден астам түрлері бар. Олар тамақты қорытуға көмектеседі. Кейбір бактериялар тамақтағы глюкозамен қорытылады. Бактериялардың басқа түрлері біз жейтін ақуыздар мен майлар мен қорытылады. Кейбір адамдардың созылмалы ауруына глюкоза мен қорытылатын патогендік бактериялардың түрлері себепші болады. Осындай жағдайда, егер адам кетогендік диетаға көшсе, осы ішектегі бактериялар өліп, адам сауығады. Кетогендік диета бұл көмірсулар, мейлінше аз тағамдарды қолдану. Көмірсулар бар тағамдарға қант, ұн, күріш және барлық дәнді дақылдарды мен картоп көреді. Нан және нан өнімдерін жеуге болмайды. Өйткені біздің асқазанымыз қамырды бірден глюкозаға айналдырады. Бұл қант жегенімен бірде. Сонымен қатар, бұл диетада қантты мүлдем жеуге болмайды. Тіпті жеме-жидектерде де, өйткені олар фруктозадан тұрады. Фруктоза қанттың бір түрлі болып саналады. Ет, май және көкөністерде ағзамызға қажетті барлық дәрумендер бар. Ал жеме-жидектер құрамындағы дәрумендердің
ағзамызға қажетті жоқ. Кето диетада жейтін негізгі тағамдарға ет, майлар, жаңғақтар мен көкөністер жатады. Егер адамның тамақтану әдеті оның ауруына себепші болса, онда ол осы диетінің әсерін 4 апта ішінде көре алады. Айтарлықтай өзгерістерді тек 4 аптадан кейін ғана байқауға болады. Сонымен бұл диета адамды қалай емдейтінін ғылыми тұрғыдан толығырақ қарастырайық. Оның 2 жолы бар. Біріншіден, осының алдында айтылғандай, бұл диета ішектегі бактерияларды өзгертіп, оларды ағзамыздан тазартып емдейді. Екіншіден, егер адамның ауруы метаболизмнің дұрыс жұмыс істемеуіне байланысты болса, диета метаболизмді жасаушылық деңгейде өзгертіп, адамның толық жазылуына көмектеседі. Яғни ағзаның химиялық құрылымын өзгертеді. Біздің әрбір жасушымыз тіршілік ету үшін энергия беруші молекуланы қажет етеді. Біз әдетте тамақтану кезінде энергияны қант немесе көмірсуларды жеу арқылы глюкоза молекуласынан аламыз. Кейбір адамдардың ағзасы қантты дұрыс қорыта алмағандықтан олар ауруға шалдықады. Бірақ адам кето диетаға көшкен кезде глюкозаның мөлшері азаяды. Сондықтан біздің бауырымыз алмастырғыш молекуласын бөледі. Бұл молекулаларды кетон денелері деп атайды. Ағзаның жасушалары кетон энергиясымен жұмыс істегенде, ол таза энергияны синтездейді және метаболизмді жақсартады. Осылайша диета жасушаларды метаболизмді терапия арқылы, яғни жасушалардың алмасу процесін реттейді. Кетон денелерінің негізгі атауы бета-гидробутират, ал оның химиялық молекуляр формуласы 4 көміртек молекуласы, 8 сутегі молекуласы, 3 оттегі молекуласынан тұрады. Сіз бауыр кетон денелерін қалай бөледі деп сұрасаңыз, ол май жасушаларын кетон денелеріне айналдырады. Осылайша кетон денелер майды алмастыратындықтан адам артық салмақты жоғалтады. Кетогендік диета кезінде адамға тұз бен судың мөлшерін көбейтуі керек. Әйтпесе адамның денесі әлсірейді. Міне, Алла мені бұл аурудан сақтырды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Қайтадан бірге шай ішкенше аман болыңыз. Алла жар болсын. Инстаграм парақшама тіркеліңдер. Рахмет. Кездескенше сау болыңыздар.